бізде осы дәрімен жетіспей мешел немесе рахит деген ауруға ұшырайды, жас балдар в основном, но бізде уже қалыптасқан организм ондай ауруға ұшырамайды, просто иммунитеті нашарлайтын болады. Так, кеттік. Электрохимиялық потенциал градиенті төмендеп, соңында нөлге тең болатын тасымал түрі дейді. Так, бұл бізде 11 класстың бағдарламасы, апопластық, семипластық, енжар, вакуольдік деген сияқты жауаптар бар екен. Так, көп оқушы бізде енжар деген тасымалды, С деген вариантта белгілеп жатыр екен. Жақсы. Так, енді қараймыз. Бұл жерде бізде апопластық, семипластық, вакуольдік деген үшеуі де бізде олар судың тасымалы болып табылады, яғни су тасымалы апопластық ол бізде жасуша қабырғасы арқылы тасымалдану түрі болып табылады. Семипластық ол бізде цитоплазма арқылы және плазмодесмалар арқылы тасымалданатын болады. И вакуольдік ол бізде вакуоль и плазмодесма арқылы. Бұл жерде суға байланысты, Ал электрохимиялық потенциал деп отырғанымыз уже бұл бізде активті немесе пассивті тасымалдарға қатысты болады. Сондықтан да бұл жерде енжар, яғни пассивті дегеніміз дұрыс жауап болады. Осылай, егер де даже сіз сұрақты білмесеңіз, басқа жауаптарын біліп тұрсаңыз, оларды талдап көріңіз, сөйтіп сіз бұндай қиындықтан шығып кетуге болады. Енжар тасымалға осы электрохимиялық потенциал градиенті төмендеп, соңында нөл болатын тасымал түрі. Енжар тасымалында АТФ энергиясы құртылмайды. Так, одан бөлек бізде пассивті тасымалда тағы не болады? Бұлар осы градиентпен бойынша қимылдайтын болады, диффузия арқылы. Диффузияның үш түрі болады. Бізде оны өтетін боламыз, или өтіп кеттік па білмеймін. Так, бізде получается диффузияның жеңілдетілген диффузия, алмасу диффузиясы, және де бізде алмасу диффузиясы деген бар, және осмос арқылы осы енжар тасымалы жүзеге асатын болады. Так, жақсы. Кейбір просто мына жерде екі ағым отыр, жасушалардың қатты бөлшектерді ұстап қалу үдерісі дейді. Апай бұл мембранадағы тасымал ма дейді. Қай апайға айтып жатсыз? Так, жасушалардағы тасымал, мембрана арқылы тасымал. Так, бұл бізде балалар дұрыс айтамыз. Фагоцитозды айтқан мен сіздерге қатты немесе үлкен заттар, фагоцитоз деп айтамыз деп. Ал пиноцитоз ол бізде кіші заттардың, кіші бөлшектердің таралуы болып табылады, яғни пиноцитоз ол бізде кішкене кіші бөлшектердің тасымалдануы. Ал гомеостаз дегеніміз не? Гомеостаз дегеніміз біздің ішкі тұрақтылығымыздың сақталуы. Яғни біздің ішкі тұрақтылығымыз, давлениеміз нормада болу керек, қанның құрамындағы гемоглобин нормада болу керек, температурамыз нормада болу керек. Осының бәрін ішкі тұрақтылықты біз гомеостаз деп атаймыз. Гемопоэз дегеніміз ол бізде сүйек жасушаларында эритроциттердің көптеп пайда болуы. Так, балалар, мына жерде сіздер, мен мына жерде жаза алмаймын, өйткені мынаның үстіне жазылынбайды ғой. Сондықтан да балалар, егер де сіздерге новый бірдеңе немесе таңсық дүние болып жатса, яғни ешқашан естімеген, көрмеген, жазалап отырсаңыздар болады, потому что мен бұны слайд ретінде жібере алмаймын. Қазір скриндап алып отырсаңыздар болады, болмаса. Так, кеттік келесі. Ағзадағы қанның қозғалуын қамтамасыз етіп, бір бағытта айдайтын мүше дейді. Жүрек, дұрыс айтамыз, жүрек, яғни қанның қозғалуын ол бізде жүрек бағыттайды, бауыр ол бізде қан жасушаларының өлтіреді, то есть уже срок годности өткен жасушалар, мысалға эритроциттеріміз 120 тәулік қана тіршілік ете алады, и олар өледі осы бауырға келіп, и ол бізде дальше өт түзеді. Көк бауыр дегеніміз то же самое. Так, бүйрек ол бізде қанды фильтрлейді, фильтрациядан өткізетін болады, тазалайды. Так, балалар, бір байланысты тексеріп жүрсек, дауысым бәрі жақсы шығып тұр ма, сіздерге қалай естіліп тұр, нормально болып тұр ма, интернет бәрі жақсы ұстап тұр ма, қатып тұрған жоқ па, сөздерім үзіліп атқан жоқ па? Көкбауырдың бір ерекшелігі бар, Даяна дұрыс айтасыз, олар бізде жаңағы лимфоцит, Б лимфоциттерді шығарады.
Все, чики-пуки. Так, кеттік. Иісті зат күйдіргіш сұйықтықты бөледі, жануарларды еліктіреді, үркітетін өсімдік бөліндісі дейді. Бұл балалар эфир майы болады, дұрыс айтасыздар, иә. Эфир майы, эфирное масло, бұны бөлетіндер бізде кімдер? Бұл бізде ашық тұқымды өсімдіктер, яғни қарағай, самырсын, лавр жапырағы, сосын бізде мандарин мысалға, мандариннің сыртынан тоже бізде жаңағындай бүйтіп пішік деген кезде эфир майы бөлінеді. Бұны сіздермен мен өттім. Өсімдіктің бөлінділері деген тақырыпта өткен болатынбыз. Сондықтан да бұл сұрағымыз изи. Так, шайыр дегеніміз смала. Так, сүтті өзек дегеніміз ол бізде таусағыз, бақпақ, бөлет сүтті өзекті. Олар қышқыл дәм болады, чтобы отпугивать дейміз ғой, яғни жануарлар екінші рет оларды, яғни сорып жемес үшін немесе жеп қоймас үшін оларға керек сүтті өзек. Так, шырын деп отырғанымыз нектар, бұл да бізде еліктіру мақсатында керек болады өсімдіктерге. Эфир майы балалар еліктіреді ғой, неге? Потому что ол бізде еще эфир майынан бізде парфюмерияда заттар жасалынады. Молодец, Манзура. Так, кеттік, келесі. АТФ-тің нуклеотидтен айырмашылығы дейді. АТФ-та бізде балалар құрылысын қарастыратын болсақ, аденин және бізде 3 фосфорынан қышқылының қалдығынан тұратын болады. Аденин, рибоза и плюс 3 фосфор қышқылы қалдығы. Яғни бұл жерде бізде ерекшелік 3 фосфор қышқылы қалдығы бар. Бұларда бізде 3 фосфор қышқылының арасында бізде макроэргиялық деген байланыстар болады, яғни осында ирек байланыстар болады. И ол байланыстарды ашқан ғалым бізде Липман деген ғалым. Так, келесі. Митохондрияның сыртқы мембранасындағы өзек түзуші нәруыз. Ол кезде аденин, дұрыс айтасыз, АДФ болатын болса, ол жерде 2 фосфор қышқылы ғана қалдығы бар деген сөз. Ал АМФ болатын болса, 1 ғана. Так, криста емес, сыртқы мембранасында өзек түзуші нәруыз, ол бізде поры. Яғни біздің бетімізде де поры деген тесіктер болады. Сол секілді бұлар митохондрияның сыртында өзек түзуші нәруызымыз, ол бізде парин немесе порин деп айтсаңыздар да болады. Криста ол жерде бізде қатпар тәрізді митохондрияның ішінде тарақ тәрізді жаңағы қыртыстар болып табылады. Бұл кристада бізде АТФ синтетаза деген фермент орналасады, и ол бізде жалпы АТФ-тің синтезделуіне жұмсалатын болады. Так, матрикс ол бізде ішкі кеңістігі, ал гранула деген вообще ол хлоропластта болатын дүние, Криста ол бізде қатпары, іші емес, іші оның матрикс деп аталады. Гранула ол бізде хлоропласттың құрылысында болады. Так, келесі. Терінің тығыз дәнекер ұлпасынан тұратын қабаты. Так, бізде жалпы білеміз, терінің 3 қабаты бар. Ол бізде эпидермис, дерма және де гиподерма. Гиподерманы басқаша шилясты май қабаты деп атаймыз. Слемилі деген қабат жоқ бізде. Так, мүйіздік қабат бар. Ол бізде эпидермиста сыртында болады. Ол мүйіздік қабаттан шаш, тырнақ деген сияқты дүниелер шығады. Мүйіздік қабатының түзілістері деп келеді көбінесе ұбт-да. Так, слемилі деген қабат мүлдем болмайды. Дерма қабаты нағыз тері қабаты болып табылады. Бұл жерде бізде жаңағы капиллярлар, түктің түбірі осылар орналасады. И негізгі от қабатымыз дерма болып табылады. Ол тығыз дәнекер ұлпасынан тұрады. Шилясты май ол бізде май қабатынан тұратын болады. Так, бұл түсінікті деген ойдамын, Мүйізді және терасты май олар эпидермис дейді. Жоқ, мүйізді именно бізде эпидермиста болады. Ал шел, ол бізде шилясты май, ол ең астында болады. Так, кеттік. Бұлшықет ұлпаларының жіңішке филаменті.
Так, иә, бізде жіңішке филаменттерді біз актин деп атаймыз. Миозин ол бізде жуан филаменттер болып табылады. Біз актин мен миозин жиырылғыштық жалпы қызмет атқаратынын білеміз, иә. Олар бізде наркоздар болып табылады. Бірақ енді біз 10-шы сыныптың тақырыбын қарастырған кезде айтатын боламыз, что актин суретін көресіздер, актиннің жалпы ол жіңішке болып келеді, чем миозинға қарағанда. Ал миозин жуан болып келеді. Сонда бұлшықет тұлпаларының жіңішке филаменті ол актин, ал жуан филаменті деп келетін болса ол миозин. Енді кератин деп отырғанымыз ол бізде өттік, иә. Кератин ол бізде неде болатын еді? Кератин ол бізде шаштың құрамында болатын еді, иә. Шаштың құрамында құрылымдық қызмет атқаратын тұғын. Бұлар бізде фибриллярлы наркоздарға жатады. Так, коллаген ше. Коллаген ол бізде сүйекте, сіңірде, теріде кездесетін жалпы наркоздар, олар да бізде фибриллярлы наркоздар, яғни суда ерімейтін наркоздар. Дұрыс айтасыздар, буында да кездеседі, молодец. Келесі, екінші реттік сперматоциттер мен овоциттердің генетикалық формуласы дейді. Так, В жауабы дейді, С жауабы дейді, Д жауабы деген жауаптар келіп жатыр, А да деген жауапты белгілеп жатыр екен. Так, балалар, айтайық. Жалпы бұл біз тақырыпты екі яғни ағымда да қарастырған жоқпыз. Бұл бізде өсу, көбею именно тарауларында кездесетін тақырып. 10-шы класста бар, 9-шы класста да айтылады, иә. Гаметогенез деген жалпы кезең болады. Гаметогенез ол бізде гаметалардың пайда болуы, яғни ер адамдарда бізде сперматогенез деп аталады, сперматозоидтардың пайда болуы, әйел адамдарда ол бізде овоцит, яғни жұмыртқа жасушасының пайда болуы, ол бізде овогенез деп аталады. Енді бізде бұлардың екеуінде отличие бар. То есть ұлдарда бізде сперматогенезде бізде 4 кезеңнен тұрады, яғни көбею, өсу, жыныстық жетілу, қалыптасу, немесе қалыптасуды түзілу деген сияқты осындай 4 кезеңнен тұратын болса, ал аналық, яғни овогенезде оларда бізде овогенез деген кезең мүлдем болмайды. Сонда олар бізде түзілу деген кезең мүлдем болмайды, сондықтан да оларда 3 кезең. Бірақ енді бізде екінші реттік сперматоциттер деп отырғанымыз қандай? Екінші реттік сперматоциттер уже ол бізде қалыптасу кезеңіне, яғни түзілу кезеңіне жақын қалғандағы третий этап. Жаңа айттым ғой, көбею, өсу, жыныстық жетілуде, мінекей осы жыныстық жетілуде бізде екінші реттік сперматоциттер пайда болады. И олардағы бізде хромосомалардың жиынтығы жалпы NC болып табылады. Неге десеңіздер, бізде N деген нені білдіреді? N деп отырғанымыз мынау хромосоманың бір ғана бөлігін білдіреді. Яғни хромосоманың бір палчикасы. Яғни оны хроматида деп атадық қой, ал хроматиданың ішінде ДНК болатын тұғын, яғни жартылай ДНК, яғни ол бір S, бір ДНК, бір хромосома, бір жарты хромосома, яғни таяқшасы. Ол бізде NC дегенді білдіреді. Ал енді бізде 2N4C деген қашан болды? 2N4C дегеніміз ол бізде бірінші реттік сперматоциттерде болады. Бұл бірінші реттік сперматоциттерде. Ал потом екінші реттікте ол NC болып қалды. Неге? Потому что ол жерде бізде мейоз арқылы бөлінген кезде, яғни редукциялық және эквационды деген екі этаптан жүреді, и сол кезде олардыкін саны 2 есе азайып кетеді. И сондықтан да бұл жерде NC болып қалады. Ал N2S қашан болады десеңіздер, бұл бізде екінші реттік сперматоциттердің жаңағы жыныстық жетілу кезеңінің бірінші этапында болып кетеді. Ал бізге екінші этапын сұрап тұр. Екінші этапында бізде NC болады екен. Ал 2N2S ол бізде вообще бірінші көбею кезеңіндегі хромосомалардың жиынтығы, қысқарып кетеді. Хроматин жіпшелері, типі. Так, балалар, мына сұрақ түсінікті болды ма? Бұны енді өтеміз сіздермен. Генетика бөлім емес, бізде өсу, көбею деген бөлім бар, сол кезде өтеміз. Так, дальше дейді. Балалар, онда қазір бір скрин жіберіп алсақ, өткен жаңа 226-дан 198-ға түсіп кетіппіз. Қазір скрин жіберіп алайық.
кураторларымызға и потом жалғастырамыз. Так, бізде уақыт бар ма дейді. Бізде үлгереміз, иә. Жалпы бізде мысалға шілде ағыммен 9-шы тарауды аяқтадық, 10-шы тарауды бастап жатырмыз, иә. 10, 11, 12, яғни 5-6 тарауды осы ноябрь, декабрьда толықтай аяқтап тастауға тырысатын болам. Декабрьде толықтай аяқтап тастаймыз, одан кейін чисто тест, қайталау, қиын болған тақырыптарды қайталау деген сияқты болатын шығар. Так, кураторларымызға жіберіп алдық қой, иә? Бәріміз жіберіп келдік па? Так, енді кеттік. Бізде ірімшік, йогурт, айран, май тәрізді азық түлік өнімдерінің дайындауда микроағзалардың қызметі дейді. Яғни микроағзалар деп отырғанымыз бұл жерде бізде ашытқылар қолданылады, иә? Яғни йогурт жасау үшін де ашытуымыз керек болады. Азық түлік дайындау үшін де ашытуымыз керек болады. Так, д деп бәрі белгілеп жатыр екен. Так, бірінші басқа жауаптарында талдап көрейік, иә? Так, гормондық дейді. Гормондық деген мүлдем келмейді. Неге десеңіз, гормондық ол бізде ол сұйықтықтар, ол бізде кәдімгі эпифиз, гипофиз деген сияқтылар, иә. Олар мүлдем болған келмейді, өйткені оған ешқандай микроағзалардың қатысы жоқ. Сен айран ішсең де, ішпесең де сенен гормон бөліне береді деген сияқты, иә. Так, залалсыздандыру дейді. Залалсыздандыру ол наоборот консервілерді дайындаған кезде, вот сол кезде залалсыздандыру жүретін болады. Ферментативтік ол бізде көбінесе жаңағы биологиялық катализатор болып табылады, яғни процесті жылдамдатады деген сияқты, иә. Егер де ірімшік, йогурт, айран, май тәрізді заттарымыз дайындауда осындай ферментативтік әдіс қарастырылатын болса, онда оның құрамындағы нәруыздарымыз, көмірсуларымыз ыдырап кетуші еді, иә. Олай болмайды. И бұл бізде иммундық болады, дұрыс айтасыздар. Бізде бұл айран, жаңағы йогурт, ірімшік бізде иммундық қасиетті жоғарылатады. Потому что қалай айтсам болады, бізге пайдалы бактериялар түсетін болады ішке қарай. Яғни ол біздің иммунитетімізді көтеру үшін де біз байқасаңыздар ауырып жатқан кезде сары майға біз сүтті салып кәдімгідей ысытып ішеміз, иә. Сен ол кезде ферментативтік деп ойланбайсың ғой, ол иммунитетіңізді жоғарылату үшін. Апалар көбінесе, әжелер сөйтеді, иә, көбінесе. Так, және де мысалға ірімшік, творог ол неге жейді? Ол иммунитетті тоже көтеру үшін. Мысалға сүт, қалай айтсам болады, әйел адам мысалға баласын емізеді ғой сүтпен, иә, өзінің, яғни өзінің сүтімен қоректендіреді. Сол кезде ол бізде қандай тағамдар жейді? Вот осында ірімшік, йогурт, айран, май тәрізді тағамдар жейді, чтобы ол адамда сүт пайда болу үшін, иммунитеті көтерілу үшін де. Аха, так, кеттік балалар. Қырылмаймыз, сразу төбелесеміз. Хорошо? Кеттік. Май мен мед бола ма дейді. Болады? Димаш, май мен медті жағып жегеміз кезінде. Мен иногда тоже солай жеймін. Так, кеттік. Тұқым қуаламайтын өзгергіштік дейді. Бұл бізде тұқым қуаламайтын, ол бізде модификациялық, иә? Модификациялық өзгергіштік деген сөз, мына жерде Еркежан шашын мысалға қызылға бояйтын болса, оның баласының шашы болашақта қызыл болады деген сөз емес, иә? Модификация ол сыртқы өзгерістер. Мысалға сіз қыздар жаңағы маникюр жасайды, жаңағы шаштарын өсіреді,
кірпіктерін ұзартады деген сияқты. Олардың енді балалар соған сай сөйтіп толып кетпейді ғой. Ол просто тек қана сыртқы өзгеріс, ол модификациялық өзгеріс деп айтады. Модификациялық өзгеріске басқа мысал келтіретін болсақ, мысалға бір адам семіріп кететін болса, ол бізде оның хромосома саны тоже артып кетті, анау 46 емес, уже анау 82 деген сияқты тема жоқ. То же самый хромосома қалады, то же самый белгілер қалады, просто ол адамның толғаны, арығаны тоже модификациялық өзгергіштік болып табылады. Так, мутациялық ол бізде тұқым қуалайды. Мутация деп отырғанымыз, егер де рентген сәулелері немесе биологиялық жолмен немесе физикалық немесе химиялық мутацияға ұшырайтын болса, адам ол бізде ұрпағына тоже таралады. Генетикалық, генотиптік ол бізде тұқым қуалайды тоже. Келесі, жасанды эволюцияның теория қағидасы бойынша эволюциялық фактор. Шаштың түсі тұқым қуалайды. Табиғи шаштың түсі тұқым қуалайды. Ал боялған шаш ол тұқым қуаламайды. Шаштың ұзындығы тұқым қуаламайды. Жасанды эволюциялық ол бізде гендер дрейфі болып табылады. Жасанды эволюциялық теория деп отырғанымыз не ол? Жасанды эволюциялық теория ол бізде қолдан жасалған деген сияқты, яғни адамдардың қолымен сондай бір адамдардың жаңағы ісімен жүзеге асқан, ол бізде гендер дрейфі эволюциялық фактор болып табылады. Ал жалпы гендер дрейфі бұл 10-шы сыныптың программасы. Гендер дрейфі деген сөз гендер ығысады, яғни гендердің көшуі деген сияқты мағынада білдіріледі. Көбінесе мысалға адамдар жаңағы будандастырып, мысалға бір-екі мысалға жануарды будандастыруы мүмкін, и ол эволюцияда гендердің өзгерісіне ұшырап кетуі мүмкін. Мысалға лигр деген жануарды айтсақ болады, немесе тағы да басқа қандай жануарлар бар өзі осы мутацияға ұшыраған, гендер дрейфіне ұшыраған. Так, неге балалар басқа нәрсеге көп көңіл бөліп жатырмыз? Сіздерге нұсқа қызық емес болып тұр ма? Жоқ, гендер дрейфі будандастыру емес, гендер дрейфі гендердің ағысу деген мағынаны білдіреді. Гендердің көшуі. Так, келесі сұрақ. Нәруыздың реттік құрылымының бұзылуы дейді. Нәруыздың реттік құрылымының бұзылуы. Реттік құрылым бұзылуы, бұны өттіге біз денатурация деп аталады. Яғни мысалға жұмыртқаны пісіретін болсаң, жұмыртқа мысалға 4-ші реттік құрылымдық нәруыз деп қарастыратын болсақ, ол бізде сразу 1-ші реттікке өтіп кетеді. Піскен кезде өткені оған әсер ететін фактор температура болды и тұз болды деген сияқты. Сол секілді ол бізде адам дене температурасы да бізде денатурацияға қатысады, денатурацияланатын болады, и ол бізде бірақ қайтадан ренатурация деген процесс бар, яғни ол қайта қалпына келу. Сен дене температураң көтерілген кезде сенің ішінде тоже өзгерістер пайда болады, нәруыздарың, яғни құрылымы өзгереді, и бірақ температурамыз түскеннен кейін қайтадан бізде ренатурация деген процесс болады. Ренатурация ол бізде қайта қалпына келуі. Транслокация деп отырғанымыз ол хромосома аралық мутация ретінде қарастыратын болсақ болады, немесе транслокация еще бізде ол өсімдіктерде флоема арқылы су, тұз деген сияқты заттардың тасымалдануы, то есть глюкозаның тасымалдануы. Так, ал репликация болатын болса, репликация ол бізде ДНК-ның 2 еселенуі. Ол бізде интерфазаның S кезеңінде жүреді, ол жаңағы ең маңызды процесс, немесе репликация өзін өзі өндіру. Репликацияны кейде авторепродукция деп атайды. Так, кеттік. Түр ареалының бірнеше оқшауланған бөлікке бөлінуінен басталатын түр түзілу түрі.
Так, бұл бізде туториалның бірнеше, мен бұл тестті талдағанмын, иә, бір рет сіздерге пробный жасап талдатқанмын. Аллопатриялық дұрыс айтамыз, иә? Жоқ, флоемада глюкоза түзілмейді, глюкоза тасымалданатын болады. Органикалық заттар немесе тасымалданады, түзілмейді, просто тасымалдануы, сол процесс транслокация деп аталады. Так, бұл аллопатриялықты басқаша біз географиялық деп атағанбыз, иә? Мысалға, Африканың өзінің жануарлары бар, Қазақстанның өзінде кездесетін жануарлар бар. Солай-солай, мысалға, Австралия деген сияқты әр жерде, мысалға, жерге бөлініп кеткендіктен ол жердегі жануарлардың түрі сол жерге ғана тиесілі болады. И бұны біз аллопатриялық немесе географиялық деген екінші атауы бар аллопатриялықтың. Симпатриялық деп отырғанымыз, наоборот, бір жерде бүкіл түр вид тіршілік ететін болса. Химиялық антипорттық деген вообще просто лаққан варианттар. И бұл келмейді. Келесі, таяқша тәрізді хромосомалардың сақина тәрізді болып өзгеруі жүретін мутация. Так, В ма дейді, А ма дейді, геномды ма, гендік па дейді. Так. Бұл бізде балалар хромосомалық, таяқша тәрізді хромосомалар деген сөз, кәдімгі бізде осы хроматидаларды айтып тұр, и олардың сақина тәрізді болып жүретін мутациясы ол хромосомаға қатысты болғандықтан да ол бізде хромосомалық мутация болып табылады. Так, гендік, геномдық деген сияқты варианттар ол мүлдем келмейді, бұл кезде ген өзгеру керек, и бұл кезде полиплоидия, анеуплоидия деген сияқты өзгерістер болу керек еді. Ал хромосомалық мутация жалпы осы хромосомаға қатысты. И бұл жерде бізде ДНК андай нелері бар. Хромосома ішілік, хромосома аралық деп бөлінеді. Хромосома ішілігіміз ол бізде жаңағындай дупликация, дефишенция деген сияқты атауларға ие болады. Так, келесі сұрақ. Заттардың энергия шығындап тасымалдануы. Энергия шығындап ол белсенді тасымал немесе активный транспорт, енжар тасымалда бізде наоборот құртылмайды. Фильтрлену, қарапайым диффузия ол бізде енжар тасымалдың түріне жатады, сондықтан да бұл варианттарымыз мүлдем келмейді. Белсенді тасымалға басқа қандай мысалдарды келтіре аламыз? Белсенді тасымалға бізде натрий калий сорғысы, кальций сорғысы, протонды помпа деген сияқты мысалдарды келтіре аламыз. Так, келесі сұрақ. Жасушааралық сұйықтықты қанға кері қайтарады. Енжар деген пассивті. Дұрыс айтасыздар, бұл бізде лимфа болып табылады. Жасушааралық сұйықтықты қанға кері қайтаратын лимфа. Жалпы ағзаның ішінде бізде ішкі сұйықтықтардың үшеу, ағзаның сұйықтықтары ол бізде қан, лимфа және ұлпа сұйықтығы болып табылады. Ол бізде қанымыз получается ұлпа сұйықтығына өтетін болады. Ұлпа сұйықтығы ол бізде делдал қызметін атқарады. Ол потом лимфаға жіберетін болады. Ал лимфа оны тазалап, лимфа түйіндері мына бізде қолтықтың астында болады, сосын бізде шатта болады. Лимфа түйіндері тәулігіне 1,5-2 литрдай түзіліп тұруы мүмкін. Лимфа туралы тағы да не айта аламыз? Тағы да мысалға, именно бала температура жеткен кезде кішкентай балаларға дәрі бере алмайды ғой, и сол кезде оларды спиртпен ысылайды. Ысылаған кезінде осы лимфа түйіндерін ысылайтын болады. Қолтықтың асты, тізенің асты, шатты, қатты, яғни массировать етіп спиртпен ысылап тастайды. Неге? Потому что осы лимфа түйіндері ұлғайып кетуі мүмкін. Соны кішірейту үшін де, и сол кезде бізде сразу қанымыз циркуляция болады да, и лимфаға келіп құйылады. И лимфа оны реттеп жасушааралық сұйықтықты қайта кері қанға қайтарып отыратын болады. Бұны да өттік, Так, келесі, жүректің сол қарыншасынан шығатын қан тамыры.
Молодец, Манзура. Так, өкпе артериясы ма дейді. Жоқ, өкпе артериясы емес. Бұл бізде балалар, қараңыздар, жүрегімізді бүйтіп салатын болсақ, бүйтіп жүректе, біз соны 4 бөлікке бөлетін тұғынбыз, е? Бізде астында, яғни не болатын еді? Астында қарынша болады, үстінде жүрекше болатын тұғын, е? Бұл қолқа артериясы, дұрыс айтасыз Айдана. Қолқа артериясынан, яғни бізде жаңағындай қан айналым шеңберлерін біз қарастырған болатынбыз. Мен сіздерге мынаны қазір суретпен көрсетіп жіберейін. Жүрек қан тасымалы деген менде слайд болу керек еді қазір. Жануар адам тасымалы ма еді әлде? Қазір қарап жіберейін. Мына жерде менде оның суреті бар тұғын. Мінекей, қазір сіздерге түсінікті болу үшін. Жоқ, бұл жерде емес қой. Лимфа деген мынау ғой балалар, мінекей қолтықтың астында, мойынның астында болатыны қазір. Бұл жерде емес екен балалар. Так, ол жүрек қан тамыр екен ғой, жүрек қан тамыры болу керек қазір. 1 секунд күте тұрыңыздар. Мынаяқтан оны ашып көрсете салайын. Көзге андай наглядно болу үшін более. Ой, құдай-ай. Іздесең табылмайды ғой енді. Так, ол тесті ғой. Мінекей, мен мына жерде дайындаған слайд, мына жерде ғой. Қазір мінекей жүректің құрылысында, мінекей қараңыздар. Жүректе бізде үстіңгі бөлігінде қарынша деген болады. Көрініп тұр ма сіздерге? Слайд көрініп тұр ма? Қараңыздар, е? Бізде жүректің үстінде бізде астында қарыншасы болады, үстінде бізде не болады екен? Жүрекше болады, е? Енді оны біз екіге бөліп қойған болатынбыз. И осы жерден бізде сұрақ қандай болып тұр? Сұрақ бізде мынадай болып тұр. Жүректің сол жақ қарыншасынан шығатын қан тамыр дейді. Сол жақ қарыншасынан шығатын қан тамырымыз, яғни мына жерде былай келген кезде қолқа, иә, мінекей. Мына жерден шыққан кезде қолқа болып табылады. Молодцы. Слайд әдемі дейді, иә. Мен осыны өзім жасағам деп мақтанайын ба? Так, кеттік. Қолқа артериясы екеніне көзіміз жетті, е? Келесі ашық тұқымды өсімдік. Құндыз Маратова сатпаймыз. Негізі балалар менің сайттарымды таратпаңыздар. Өйткені оған мен күш салып өзім дайындағам. Так что таратпаймыз. Так, ашық тұқымды өсімдік, ол бізде балалар қарағай, е? Жол желкен емес, плаун вообще ол балдар. Плаун деген балдар деп, плаун деген споралы өсімдіктерге жатады. Балдар ол бізде ең төменгі сатыдағы өсімдік. И қарағай бұл жерде дұрыс жауабы. Так, келесі. Өсімдікте ауа арқылы қоректенуді жүзеге асырады. Тамыр, жапырақ, түйнек, сағақ дейді. Плаун споралы өсімдік. Плаун жоқ, плаун дегеніміз қырық жапырақ отдельно, плаун отдельно. Так, е, жапырақ болып табылады, ауа арқылы қоректену, ал минералды қоректену бізде тамыр арқылы жүзеге асады. Түйнек, сағақ деген варианттар мүлдем келмейді. Ауа арқылы қоректену дегеніміз, устица деген аппарат болады. Жапырақтарда алдында көрсеткен тұғым сіздерге. Олар бізде екі жанаспалы жасушадан тұрады. Олардың қазақша атауы бізде устицаның не деп аталады? Лептесік деп аталатын тұғым. Так, келесі. Жылу тербелісі энергиясы әсерінен зат бөлшектерінің бейберекет қозғалысы. Мына сұрақ бізде алдыңғы жылы қаңтар ботыда да келген сұрақ.
Дұрыс айтамыз, бұл диффузия. Фагоцитоз келмейді. Бағана білесіздер, ол қатты заттар, пеноцитоз кіші заттар, фотолиз ол бізде судың ыдырауы, ол бізде жаңағы фотосинтез процесінің жарық кезеңінде жүзеге асады. Так, бұл келмейді. Келесі. Жүректің өздігінен жиырылу қабілеті. Бұл да 10 класстың программасы. Қарап қараңыздар, көп сұрақтар негізінде 10 класс, 11 класстан келеді екен. Сондықтан да 10 мен 11 класстың мен алдыңғы жылы бөлек өткенмін. Сол сіздерге сабақтарға доступ бар негізінде. 10 класстың сабақтарын көріп шықсаңыздар болады, 11 классында тақырыптарын көріп шықсаңыздар болады. Так, жүректің өздігінен жиырылу қабілеті ол бізде автоматия. Жүректің біз құрылысын 10 класста күрделендіріп қарастыратын боламыз. Кейс, флэг, Пуркини талшығы деген сияқты терминдермен танысатын боласыздар. Кардиография деген вообще нәрсе жоқ. Кардиограмма деген бар. Енді кардиограмма ол бізде жаңағы жүректің қаншалықты не істеп жұмыс жасайтынын көрсететін аппарат. Гиперфункция ол бізде жалпы просто гиперфункция. ДНК-ның екі оралымының ұзындығы дейді. Жоқ, 25-ке дейін бір жауаптылық сұрақтар, потом 25-тен әрі қарай контекст 30-ға дейін, сосын 31-ден бастап бізде 36-ға дейін ба, әлі 35-ке дейін ба сәйкестендіру болу керек, и потом соңғысы бізде көп жауаптылық. Так, ДНК-ның екі оралымының ұзындығы дейді. 2 рет болса, онда 6,8 нанометр. Енді бұл спокойный, ең оңай сұрақ деп ойлаймын. Бір оралымның ұзындығы 3,4 нанометр. Ол бізде 10 штук нуклеотидті құрайды, ал нуклеотидтердің арасындағы қашықтық 0,34 нанометр. Диаметрі ДНК-ның 2 нанометр болады. Ал нуклеин қышқылдарының молекулалық массасы 345-ке тең. Бұл easy. Мендел тәжірибесінде қолданылған әдіс. Easy болып отырса, ертең сол қаңтар бұтыда көреміз енді. Easy қыласындар ма, әлде физи бола ма? Фкеде қаламыз ба? Көреміз оны. Так, кеттік. Бұл бізде гибридологиялық деген әдіс дұрыс айтамыз. Мендел ол бізде гибрид алғысы келді. Яғни суыққа төзімді, жалпы бунақ денелерге төзімді деген сияқты. И ол будандастырған кезде қолданылған әдіс осы гибридологиялық әдіс. Бұл да 10-шы сынып дегенде 9-шы сыныптың бағдарламасында уже гибридологиялық әдіс деген айтылады. Мендельдің тәжірибелерін өтеміз, уайымдамаңыздар. Генетикаға есеп шығарамыз. Так, тапсырма. Бізде контекстік сұрақ, бізде бұл жасуша мембранасы немесе плазмалық мембрана, плазмалық мембрананың құрылысы, бұны оқымай қояқ, сразу жасуша мембранасын құрайды дейді. Жасуша мембранасын құрайтын, ол бізде не заттар? Қараңыздар, но бізде балалар 2 қабат майдан тұрады, жалпы 2 қабат майдан тұрады, және нәруыздар бар, и потом нәруызды каналдар, и потом гликолипид деген антенна сияқты заттар бар. Так, бұның басында билипидтік қабатта бізде басы гидрофильді болады, ал май қышқылдарында құйрықтары ол бізде гидрофобты болады. Гидрофильді бастары, яғни кез келген затты өткізе береді, ал гидрофобтылары ол бізде суда қорыққандықтан олар өткізбейді. Сонда бұл бізде фосфолипидтер болып табылады, мембранасын құрап тұрған, немесе фосфолипидный бислой деп атаймыз. Так, келесі суреттегі жасуша мембранасындағы D бөлігі дейді. D деген қайда мен көріп тұрған жоқпын. А, Б. Міне D мынау тұр екен. D мына аралықты көрсетіп тұр. D бөлігі ол бізде протеин, нәруыз, гликолипид дейді. Енді фосфолипид қой. Нәруыз емес, ол гликолипид протеин емес. Так, келесі сұрақ. Суреттің E бөлігіндегі фосфолипидтің гидрофильді беті. Гидрофильді беті. Ұзынша құйрықтары дейді. Басы мен құйрығы, 2 құйрықша дөңгелек басы гидрофильді болады. Құйрықтары ол бізде гидрофобты болып табылады. Суреттің Б бөлігіндегі орналасқан органикалық зат дейді. Б ол бізде нәруызды каналдарымыз, яғни
нароздарымыз. Бұл жерде орналасатын осындай нарозды каналдар, ал үстінде көмірсу. Так, келесі. Фосфолипид молекуласының құйрықшасынан түзіледі дейді. Гликокаликс, нароз, май қышқылдары. Фосфолипид молекуласының құйрықшасынан май қышқылдары түзіледі. Мына жерде бізде құйрығы, ол бізде май қышқылдары тұр. Мына қалған варианттарымыз келмейді. Бұл 10 класстың бағдарламасы. Плазмалық мембрана дегенде өтеміз, болмаса жаңағы жасуша мембранасы, плазмалема деп те атайды бұнаны. Так, келесі. Сәйкестендіру. Гормондарда қандағы глюкоза деңгейін реттеу қызметімен сәйкестендіріңіз. Так, балалар осыған дейінгі талданған сұрақтар түсінікті болып жатыр ма? Мен асығыс болып кетіп жатқан жоқ па? Ринат, мен арендаға берем ғой басымды. 50-ден 50-ге алып шығу үшін. Балалар, мен тек қана бір жауабын талдап кетпей, барлығының қосымша жауаптарында талдағанды жөн көрем. Өйткені ол бізде келесі осындай сұрақтар кеп қалатын болса, сіздерге оңай болады. Так, кеттік. Инсулин. Біз инсулин мен глюкагонды жақында ғана шілде ағымымен өткен болатынбыз. Так, инсулин ол бізде не істейді? Инсулин ол бізде, когда адам қантты көп қолданатын болса, сол кезде ол бізде не істейді? Ол бөліне бастайды, көп бөлінуінен қант деңгейін төмендету үшін. Егер де адам деңгейінде қант көп бола беретін болса, онда ол бізде жаңағы сахарный диабет деген ауруға ұшырайды, немесе сусамыр деген ауруға ұшырауы мүмкін. Так, келесі глюкагон. Глюкагон деп отырғанымыз не ол? Глюкагон, наоборот, ол бізде глюкозаның қанға түсуін қамтамасыз етеді. Глюкагон инсулинге қарама-қарсы жұмыс жасайды. Біз жақында ғана айттық оны, яғни ол бізде бауырымызда гликоген, бұлшықетте де гликоген болады, жүректе де гликоген болады. Вот біздің ағзамыз оны жаз бойы бүкіл фруктыларды жейміз, тағы да дыня, арбуз деген жейміз ғой, соның бәрін күрделі полисахаридке айналдырып қояды ғой глюкозаны. Яғни ол полисахарид болып тұрады бауырда, жүректе, бұлшықетте, и сосын оны бізде ағза ойлайды, типа маған қыс келіп немесе аштық болатын болса, мен бұларды лучше қорғай жинайын деп, сол мүшелерге қорғай жинақ қояды. Бірақ когда сен қанттан бас тартасың ғой, өміріңде болады ғой, мен қант жемей тұра тұрамын, немесе шоколад жемей тұра тұрамын деген сияқты болған кезде, бізде глюкоза ағзаға жетіспей жатқан кезде барады да осы бауырдан жаңағы гликогенді шығарады ғой. Сақтап қойған гликогендерді шығарып, соны глюкозаға айналдыратын болады, ертіп. Так, келесі. Аналық гаметалардың түзілуі және жетілу кезеңдерін ерекшеліктерімен сәйкестендіріңіз дейді. Так, аналықта балалар бізде түзілу деген кезең болмайды. Аналықтарда түзілу кезеңі мүлдем жоқ. Жыныстық жетілу кезеңі бар, түзілу кезеңі жоқ. Өсу бар бұларда, көбею бар, но кішкене мына жерде қате кеткен сияқты ма? Или қалай? Аналықтарда негізі жоқ. Аналықтарда түзілу деген жоқ. Так, енді көрейік. Может, мына жерде жауаптарын көрейікші қазір. Бір жасушадан 4 бірдей гаплоидты жасуша түзіледі дейді. Бір жасушадан 4 бірдей емес гаплоидты жасуша түзіледі. Полиалы денешіктер жойылады. Жасушаның ядросы мен цитоплазмасы тығыздалады дейді. Может, бұл жерде балалар аталық деп ала берейік дейді. Может быть, аталық болған шығар. Енді қараймыз, егер де аталық болатын болса, онда келеді. Өйткені аталықтарда бізде түзілу кезеңі бар, ал аналықтарда бізде түзілу кезеңі жоқ. Аталықтарда түзілу кезеңі, яғни самый последний этап. Бұл кезде не болады? Самый последнийінде бізде не болады еді? Жасушаның ядросы мен цитоплазмасы тығыздалады дейді. Бір жасушадан 4 бірдей гаплоидты жасуша түзіледі дейді. Бірдей емес, полиалы денешіктер жойылады. Бітіреміз. Полиалы денешік деген не ол дегенде қыздарда болады ол.
Қыздарда полиарлы денешіктер бар, чтобы балада, яғни ауру болмас үшін де керек ол. Так, балалар, мына жауапты қазір сұрап тұрайықшы, мына ойланатын нәрсе екен кішкене. Так, 30-шы сұраққа көше тұрайық. Жануарларды бөліп шығару мүшелерімен сәйкестендіріңіз дейді. Жануарларды бөліп шығару, ол бізде ұлулар, шаян тәрізділер дейді. Так, ұлуларда бүйрек болады бізде, я, уже ұлуларды мен сіздерге айтқам, олар самый кайфовый дамып кеткен. Так, шаян тәрізділерде бізде жасыл без деген болады, я. Жасыл без. Так, мына жерде басқа варианттарды қарай салайық. Метанефридия дегеніміз кімдерде болады ол? Метанефридия ол өрмекшілерде емес, нелерде? Өрмекшілерде болады. Ал мальпиги түтікшелері бізде кімде болады? Еске түсірейік. Бұлтық құрттар. Метанефридия бұлтық құрттар, мальпиги наоборот өрмекшілер, дұрыс айтасыздар. Так, келесі. Фотосинтез пигменттерін қасиеттерімен сәйкестендіріңіз дейді. Каротиноид и хлорофилл. Так, каротиноид дегеніміз біз білеміз, я, каротиноид дегеніміз ол бізде сарғыш сондай түстерді береді. Мынадай жауаптар бар екен. Оранжевый дейді, хорошо. Так, хлорофилл ше, хлорофиллға қандай жауап таңдаймыз? Так, хлорофилл бізде наоборот не болу керек? Хлорофиллымыз бізде түзілу азотпен қоректену көзіне байланысты дейді. Жоқ, хроматикалық бейіндерге қабілетті, жарықты таңдап қабылдауға қабілетті. Так, хлорофилл бізде жарықты қабылдайды. Мына бізде пиролды топтар болатын шығар енді. Көрейік қазір осылай, бірақ 30 секундта қарай салайық. 30 секундте қарайтын боламыз. Так, келесі. Тыныс алу типтері мен ағзалар сәйкестендіріңіз дейді. Аэробты ол оттекпен, анаэробты ол оттексіз. Так, аэробты ол бізде оттегімен тыныс алатындар кімдер? Так, жануарлар ашытқы дейді, ішек құрттар, зең саңырауқұлағы дейді. Так, мына жерде мынадай варианттар бар. Анаэробты тыныс алу ол бізде өсімдіктер, анаэробты ол бізде так, анаэробты оттегінсіз нау келетін сияқты. Так, мына жерде кішкене балалар не бар? Бір какой-то бір түрлі екен ау. Мына жерде негізінде біреу ғана жауап таңдалса, адамдар просто все деген сияқты. Мына жерде балалар зең саңырауқұлақтар, олар анаэробты тыныс ала береді. Жануарлар анаэробты емес, дұрыс айтасыздар, жануарлар ол бізде аэробты ғой. Енді бірақ қандай жануарлар мысалға мына жерде меңзеп тұрғанын мен білмей тұрмын. Енді ашытқы деген жалғыз өзі таңдалмай тұр ғой балалар. Мына жерде тестті құрастырған кезде кішкене қуған сияқты адамдар, или дұрыс құрастырмаған ба, түсінбедім мен. Таңдап тұрсам да мына жерде неге былай дұрыс емес деген сияқты не шығарып тұр екен. Так, кеттік. Түтік тәрізді сүйектер. Түтік тәрізді дегеніміз балалар ұзын сүйектер, я? Түтік тәрізді сүйектер ол бізде ұзын сүйектер болып табылады. Біздің ұзын сүйектеріміз қандай? Так, тоқпан жілік болады, сосын қандай болады? Түтік тәрізді ол бізде ортан жілік болып табылады, я? Қаржылық деген жоқ онда.
тоқпан ортан, дұрыс айтасыздар. Шүйде, саусақ, білек. Так, білек сүйектері. Білек те кіреді ғой, мына білек деген шынтақ сүйекпен кәрі не ғой? Қайсы айтылып болады? Білек сүйектері ол бізде кәріжіліктен тұрады. И бұл бізде жауырын деген жалпақ сүйекке жатады. Так, шүйде деп отырғанымыз тоже келмейді. Саусақ деп отырғанымыз. Мына жерде 4 вариант таңдауға бола ма не сонда? Мына жерде де балалар негіз бар ғой, білек деген сүйек тоже кіреді. Білек дегеніміз мынау. Білегіңді түр деп айтады. Бұл да бізде кәріжілік болғандықтан негізінде ол жаңағы неге жатады? Қалай айтсам болады? Түтік тәрізді сүйекке жатады. Тоқпанжілік деп отырған неке мынау. Мынау бізде кәріжілік, ал аяқтағы сүйегіміз ортанжілік. Жоқ, қараңыздар, енді саусақты да белгілейтін болсақ 4 вариантты белгілеуге бола ма не? Вообще максималды 3-ақ вариант еді ғой. Айтып тұрмын ғой, білек те кіреді деп. Білек дегенде кіреді. Білек деп отырған мына жер, білек деп отырған мынау. Кішкентайларға кәріжілік жеуге болмайды, енді ол қазақи наным сенімдер ғой. Так, келесі. Саусақ ол бізде түтік тәрізді сүйекке жатады, тоже дұрыс айтасыздар. Бірақ енді мына жерде бізде негізінде білек деген вариантты таңдайықшы, білек өткені более подходит. Келесі, суреттегі жануарлардың жүйке жүйесінің типтері дейді. Так, диффузиялық, мынау өткені бізде гидра, ал қос мекенді де қандай еді бізде? Түтікше тәрізді, оралымды, сатылы, бағанды, шоғырлы дейді. Қос мекендідегі жүйке жүйесі қандай еді? Жауырын, мынау лопатка. Мына жеріндегі лопатка. Мынау гидрада дұрыс айтасыздар, диффузия, ал қос мекенділерде ше? Сатылы ма дейді. Тағы да қандай варианттар айта аламыз? Сатылы ақсұламада дейді, дұрыс айтасыз. Тағы да басқа қандай варианттар бар? Бізде желілердің барлығында қандай ол түтікше тәрізді болады. Желі ғой. Желі болғандықтан да бәрімізде түтікше тәрізді болу керек. Так. Басқаларын да қарап шыға салайық. Так, басқа варианттар келмейді. Келесі. Теріде орналасқан бездер. Терде тер бездері болады, сосын май бездері болады, болды, слики, эпидермис, гипофиз дегендер келмейді. Так, келесі сұрақ. Суретте көрсетілген жасуша тән ағзалар дейді. Өсімдіктікі бұл қызғалдақ, лалагүл, қырықбуын деген сияқтылар болады. Потому что бұл өсімдік жасушасы. Генотиптері гетерозиготалы қара қоянды, гомозиготалы рецессивті ақ қоянмен будандастырғанда ұрпақтарының фенотиптік және генотиптік ажыраулары дейді. Так, мынаны шығару керек болады уже. Мынаны қазір копирование жасалына ма екен? Жасалынбайды екен. Так, мынаны біз кәдімгідей шығаруымыз керек, потому что мен қазір өзім шығарып көрсетейін сіздерге, лучше. Мына жерден қазір бір слайдты аша салайын да, сол жерден көре салайықшы. Так, бұл жерде сұрақ қандай болды? Генотиптері гетерозиготалы қара қоянды, гомозиготалы рецессивті ақ қоянмен дейді. Так, бізде берілгені бойынша, значит, үлкен А ол бізде қара түсті, кішкентай А ол ақ түсті болады,
Енді бізде F1-ді тап дейді. Бізде гетерозиготалы деген осылай сразу, қара қоянмен гетерозиготалы қара қоянды гомозиготалы ақ қоянмен будандастырдық дейді. Яғни екі кішкентай А мен будандастырғанда фенотиптік және генотиптік ажыраулары дейді. Так, мынау мынаны қосасыз, А үлкен А кішкентай болады, мынау мынаны қосасыз, мынаны. Так, А үлкен А кішкентай, потом мынаның очереди келеді, бұл кезде осындай болады, Енді екеуін қарайтын болсаңыздар, бізде бұл жерде не шығады? Бұл жерде бізде, яғни қандай түс? Қара, ақ және де ақ. Яғни бірінші біз фенотипіне жататын болсақ, фенотипі 2-де 2, генотипі бойынша ол бізде тоже 2-де 2 шығады. Так, болды. Осы спокойно шығара салады екенбіз. Бұл жердегі енді жауапты көрейік. Мына жерде былай болды. 2 қара, 2 ақ болады, болды. Так, балалар, 32-ші сұраққа қайта келейік енді. Аналықтар, аталықтардың гаметаларының түзілуі және жетілу кезеңінің ерекшеліктерімен сәйкестендіріңіз дейді. Мына екі сұрақты қазір қараймыз. Белгіленген нәрселер неге андай бүйтіп жасыл жанбай тұр? Хотя бұлар белгіленсе де жасыл жанбай ма? Мыналар неге жасыл жанып тұр мысалға? Мыналар жанбай тұр. Так, аталықтар. Так, аталық гаметалардың түзілу және жетілу кезеңінің ерекшеліктерімен сәйкестендірейік. Түзілу кезеңінде не болады? Түзілу кезеңінде солай тұрады ағай дейді. Окей. Так, балалар, осыны аяқтайық, сонымен біз не істейтін боламыз. Сіздерді жаңағы биологияға сабақ тапсыру дайындық дедіңіздер ғой. Соған уже дайындала бересіздер. Полярлы дейтін ба дейді. Балалар, полярлы деген ол бізде аналықты кездеседі, сондықтан да бұл полярлы деген вариант уже минус. Ол бізге вообще қатысы жоқ полярлы дегеннің. Так. Бұл жерде просто сұрақты құрастырған кезде может қате кеткен, аталықты меңзеген шығар деп мен де ойлап тұрмын. Так, балалар, түзілу кезеңінде енді бізде уже жасушалардың ядролары тығыздалып, цитоплазмасы тығыздалу керек, ал мына жерде 4 гаплоидты жасуша түзіледі деген вариант более подходящий деп ойлаймын. Так, кеттік. Мына жерде анаэробты тыныс алу мен аэробты тыныс алудан не нәрсені сұрап тұрғанын түсінбедім. Енді осылай аяқтай берсек, балалар, болдық осымен. Бір сұрақты ғана қалған тұғын бағана. Аяқтай береміз ба? Тестілеуді аяқтау деген қақта ана жерде. Химия бар екен. Химияны белгі саламыз ба десең ба? Ойнап айтам. Химияны өздеріңіз қарай жатасыздар. Так, тестілеуді аяқтау дегенді бастам. Растау, бірге 2-ні қосамыз, ол бізде 0,3 емес, 3 болады. Так, 43 дейді. Неге ол 43 болып қалып тұр? Қазір көрейікші. Так, биологиядан тестілеу деректері 10 мен 11 сұрақ қате дейді. Так, қазір көреміз, неге олай болып тұрған. Так, 32 сұрақ ақыры қате болды бізде. 34-те де қате бар дейді. 35-те белгілемедік па не? Белгіледік қой, ол просто жанбай тұрды өзі. Екі жауаптылықтардың, көп жауаптылықтардың бәрі дұрыс. Бәсе, көп жауаптылықтарда саусақ жатпайды. Бағана айттым ғой, саусақтың орнына кәріжілікті белгілейік деп. Білекті белгіледік. Мына жерде қатемен жұмыс істеген бар ма екен балалар, мен білмеймін.
43 дейді. Жарайды енді, ештеңе етпес. Так, 10 мен 11 сұраққа қайта келіп қарау керек. Неге ол тест қабылдамай тұр? Неге ол олай болып тұр? Қатемен жұмыс жоқ па? Жарайды. Онда ол сұрақтарға бүйтіп ораласыздар да, просто ютубтан алып ораламыз и соны қарайтын боламыз. Хорошо? Мне кажется, на тест недоработанный, әлі дұрыс құрастырылмаған. Пробный. Так, осымен балалар біз аяқтаймыз сіздермен бүгінгі сабағымызды. Келесі сабақта жолыққанша. Кстати, қалай болды сіздерге ұнады ма нұсқа талдау? Иә, иммундық дедік қой дейді. Ол иммундық дұрыс болу керек негізінде. Так, жақсы, келесі жолда осылай сатып алып талдап тұрсақ болады. Енді 43 дегенде жаман ұпай емес, негізінде бірақ ана жерде біздің жауаптарымызда ше қабылдамаған сұрақтар болды. Иә, қыркүйек ағымда өтетін тақырып өте көп, потому что сіздер қалып бара жатсыздар кішкене. Қалып баратсыздар дегенде біз бір тақырыптың өзін мыжып 1,5 сағат өтеміз, сондықтан да кішкене қалып баратырмыз. Иә, тест центрдан сатып алдық. Так, кеттік онда балалар. Сау болыңыздар. Келесі сабақта жолыққанша.